Педагогтерді жұмысқа орналастыру Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрінің 2012 жылғы 21 ақпандағы нөмірі 57 бұйрығымен бекітілген мемлекеттік білім беру ұйымдарының бірінші басшылары мен педагогтерін лауазымдарға тағайындау, лауазымдардан босату қағидаларымен регламенттеледі. Оған сәйкес конкурстық рәсімнен өту қажет. Конкурсқа қатысуға ниет білдірген адам хабарландыруда көрсетілген құжаттарды қабылдау мерзімінде келесі құжаттарды электрондық немесе қағаз түрінде жолдайды. Қоса берілетін құжаттардың тізбесін көрсете отырып, конкурсқа қатысу туралы өтініш, жеке басын куәландыратын құжат не цифрлық құжаттар сервисінен алынған электрондық құжат, кадрларды есепке алу бойынша толтырылған жеке іс парағы, педагогтердің үлгілік біліктілік сипаттамаларымен бекітілген лауазымға қойылған біліктілік талаптарына сәйкес білімі туралы құжаттардың көшірмелері, еңбек қызметін растайтын құжаттардың көшірмесі, денсаулық сақтау саласындағы есепке алу құжаттамасы нысандарын бекіту туралы Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрінің міндетін атқарушының 2020 жылғы 30 қазандағы Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрінің 175-ші 2020 бұйрығымен бекітілген нысан бойынша денсаулық жағдайы туралы анықтама, психоневрологиялық ұйымнан анықтама, наркологиялық ұйымнан анықтама, сертификаттаудан өту нәтижелері туралы сертификат немесе қолданыстағы біліктілік санатын болуы туралы куәлік. Ағылшын тілі педагогтері лауазымына орналасуға кандидаттар үшін пән бойынша сертификаттау нәтижелері туралы сертификаты, педагог-модератордың, педагог-сарапшының, педагог-зерттеушінің немесе педагог-шебердің біліктілік санатының болуы туралы куәлік немесе CELTA, PACE A, PACE and Above немесе IELTS 6,5 балл немесе TOEFL сертификаты 60-65 балл. 16-шы қосымшаға сәйкес нысан бойынша педагогтың бос немесе уақытша бос лауазымына кандидаттың толтырылған бағалау парағы. Тәжірибесі жоқ кандидаттың бейне презентациясы 10 минуттан кем немесе аспау керек. Сондай-ақ жақсы сапада түсірілу керек.